Қызылорда облысында сан салада алға ілгерлеушілік байыр. Аймақтың бюджеті еселеп ұлғайып, бұйыл 744 миллиард теңгеден асты. Өңірдің әлеуметтік экономикалық әлеуеті жайында облыс әкімі Нұрлыбек Нәлібаев бұқаралық ақпарат құралдарына брифинг беріп, атқарылған жұмыстарды баяндады. Сыры өңірінде соңғы жылдар ауыз толтырып айтарлық жобалар көбейді. Әсіресе инвесторлардың есебінен салынған нысандар бойынша өзгелерден озық тұр. Соның ішінде құны 35 миллион ақш долларын құрайтын жаңа әуежай терминалы жуырда ел игілігіне берілді. Тағы бір маңызды жоба. Түрік компаниясы өз ғарышына заманауи газ турбиналық жылу электр орталығының құрылысын қолға алды. Президентіміздің тікелей қолдауымен Қызылорда қаласында 215 миллиард теңгеге қуаттылығы 240 мегаватты құрайтын жаңа жылу электр орталығының құрылысы салынуда. Түрік компаниясы жылу орталығының құрылысына 127 миллиард теңгеден астам инвестиция салды. Келер жылы ел игілігіне табысталады. Халықтың өмір сүру сапасын, тұрмысын жақсарту мәселесі де жергілікті биліктің ұдайы назарында. Бүгінде облыс тұрғындарының 98,6% орталықтандырылған ауыз су жүйесіне қосылған, ал табиғи газбен қамту көрсеткіші 75% құрайды. Және бұл бағыттағы ауқымды жұмыстар жалғасуда. Қызылорда қаласы ыстық сумен қамтамасыз етілуде. Жоба құны 26 миллиард 200 миллион теңге. Келесі жылу беру маусымында қаламыз толық ыстық сумен қамтамасыз етіледі. Биыл газдандыру жобаларына 30 миллиард теңгеден астам қаржы бөлініп, 306 шақырым газ желілері салынуда. Арал мен Жаңақорған аудандарында тұрғындардың талап тілегі ескеріліп, темір жол үстінен өтетін аспалы көпір салынып жатыр. Ал қалада шойын жолдың астымен автокөлік өткелін салу жобасы қолға алынды. Жол көлік инфрақұрылымын жақсартуға биыл облыста қомақты қаржы қаралды. Бір ғана қаланың өзінде 100-ге жуық көшеге асфальт төселді. Сондай-ақ көлік көп жүретін 4 даңғыл жол кеңейтіліп, кептеліс мәселесі де шешімін табуда. Әділбек Серікұлы, Нұрлыбек Нұрмахан, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қызылорда.